Қазақстан мен Үндістан арасында арнайы жол картасы әзірленетін болды. Бұл құжат екі елдің экономикалық һәм инвестициялық ынтымақтастығын дамытуға бағытталды. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Үндістан премьер-министрі Нарендра Модимен кездесіп, әріптестіктің келешегін талқылады. Үндістан Қазақстаннан уран сатып алатын болды. 2019 жылға дейін бұл мемлекетке 5000 тонна шикізат жөнелтіледі. Энергетикалық келісімнің Үндістан үшін орны бөлік. Азияның алыбы стратегиялық шикізатты атом энергиясын бейбіт мақсатқа жарату үшін керек дейді. Осы саладағы тәжірибесімен де бөлісуге дайын. Бүгін Қазатом өнеркәсіп ұлттық компаниясы мен Үндістанның атом энергиясы департаменті арасында табиғи уран концентратын сатып алу, сату келісімшарты бекіді. 2015-19 жылдары Үндістанға 5000 тонна уран жеткізу жөніндегі келісімшартқа қол қойылды. Энергетика саласындағы ынтымақтастықтың жүйелі дамуының дәлелі болып саналады. Азия елдері оңтүстік, шығыс, орталық, батыс деп бөлінбей, жұдырықтай жұмылғанда ғана тұтастай аймақтың дәурені басталады. Үндістан премьері құрлықтың осы ширегін топтастыру қажет деген ойдың қызу жақтасы. Қазақстан үшін миллиардтан аса халқы бар. Нарығы үлкен елмен әріптестік әсіресе мұнай-газ, металлургия, тау-кен өндірісі мен инфрақұрылым, электр энергиясы салаларында аса тартымды. Бүгінде Сәтбаев мұнай блогын барлау, бұрғылау жұмыстары Үндістанның қатысуымен жүріп жатыр. Әріптестіктің әлеуеті әр алуан. Үндістанның премьер-министрі Нарендра Моди мырзаның Қазақстанға алғашқы ресми сапары өзара түсіністік пен достық рухында өтуде. Біздің ұлы көршіміз Индия мемлекеті Қазақстан үшін өте үлкен әріптес болып саналады Азиядағы. Біздің Орталық Азиядағы өңірдегі Қазақстан Индияның ең үлкен экономикалық әріптесі. Біз келіссөз барысында кең ауқымды мәселелерге көңіл аудардық. Белсенді саяси сұхбатымызды жалғастыруға барлық деңгейдегі байланыстарды дамытуға уағдаластық. Сауда экономикалық және мәдени гуманитарлық қарым-қатынастарды жан-жақты жандандыра түсуге келістік. Екі ел арасында биылғы жылдың тек үш айында құны 74 миллион доллардың жүгі айналды. Ал өткен жылы алыс-беріс көлемі 1,3 миллиард долларды құрады. Қазақстан Үндістанға ураннан бөлек мұнай, таскендір, болат, күкірт жеткізіп беріп отыр. Ал ол жақтан кофе, шай, дәрі-дәрмек, механикалық қондырғылар әкелінеді. Сауда экономикалық өлшем екі жақты қарым-қатынастың локомотиві болып саналады. Қазақстан Үндістанның Орталық Азиядағы ең ірі сауда экономикалық серіктесі. Ақпараттық технология, мұнай-газ, ауыл шаруашылығы, атом энергиясы, фармацевтика салаларында бірлескен жұмыстан елеулі тәжірибе жинады. Елімізде 2005-2014 жылдың арасында Үндістаннан тартылған тікелей инвестицияның көлемі 200 миллион доллардан асты. Бүгін екі ел арасында ынтымақтастықты тереңдетуге бағытталған 5 құжат бекіді. Бірі Қазақстан темір жолы мен Үндістанның қатынас жолдары арасындағы техникалық ынтымақтастық жөніндегі меморандум. Үндістан Азияны Еуропамен байланыстыратын жолдарға, халықаралық дәліздерге үлкен қызығушылықпен қарайды, алтын нарық іздейді. Сондықтан Еуразиялық экономикалық одақпен еркін сауда келісімін жасау мәселесін ілгерілетуде. Бүгінде Қазақстан экономикасы табысты дамыған ел ретінде өркендеп келеді. Осының барлығы орындалуға тиіс міндеттерді жоспарлаудағы сіздің биік ой көрісіңіз бен озық көзқарасыңыздың арқасы. Үндістан үлкен ел болса да, сіздерден біздің үйренетініміз көп. Екі ел бүгін сотталған адамдарды беру туралы шарт жасасты. Қорғаныс әскери техникалық ынтымақтастық туралы келісімді бекітті. Ал президент пен премьер жедел қадам деп аталатын бірлескен мәлімдеме қабылдады. Және саясаткер елбасын Үндістанға шақырды. Жайна Гүлтөлеміс, Дархан Әлібек, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.